Сәлем, достар! Бүгін сіздерге өзімнің видео шақыру шаблондар каналына обзор түсіргім келіп тұр. Ішінде уже 246 файл бар, әлі де обновление болады. Бағасы 6000 теңге. Ішіне неше түрлі тойға, неше түрлі праздникке, детский болсын, взрослый болсын, неше түрлі вертикальный, горизонтальный, асқа арналған әртүрлі осындай әдемі, ерекше шаблондар бар. Неше түрлі ерекше, әдемі шаблондар бар. Барлық тойға бар, мінекей, детскийлар. Мынау қазір барлықтарын енді барлықтарын көрсету невозможно. Мынау асқа шаблондар, осындай әдемі шаблондар асқа өте көп ішінде. Бесік тойға, иә, например, мынау бесік той болсын, 1 жас болсын, кете береді. Еще конверттер бар, қазір көрсететін боламын. Осындай вертикальный шаблондарын, мінекей, алдына осындай конверттерді қоя салсаңыздар, иә, өте ерекше болып кетеді. Мінекей, осындай конверттер, иә. Фото шақырулар да бар ішінде. Осындай сафари стиль бар, мінекей, король левті қоя саласыздар бетіне, сонымен әдемі, ерекше болып кетеді. Осындай да бар, қазақша да бар. Осындай бәріне тоқтап, бәрін көрсете алмаймын, өйткені оған көп уақыт кетеді. Осындай фото шақырулар да бар ішінде. Загрузка жасамадым, өйткені Телеграм толып қалады. Мінекей, неше түрлісі бар, әдемі әдемі ерекшелері. Осының бәрін, қараңыздар, осындай неше түрлісі бар. Мынау өзімнің авторлық шаблондарым, уже точкаға қосып қойғанмын. Мыналар менің өзім жасаған шаблондарым. Мына жерде тоже конверттер бар. Осыны любой шаблонның, вертикальный, детский болсын, үйлену болсын, алдына қоя салсаңыздар, күшті болады, әдемі, ерекше болады. Мына жерде де неше түрлі күшті, прям әдемілер бар. Загрузка болмай қалыпты. Осындай өте әдемі шақырулар. Бір рет аласыздар, все, доступ навсегда болады, ешкімді өшірмеймін. Мінекей, осындайлар доступ навсегда болады. Мыналар тоже мен өзім жасағандарым, фото шақырулар. Үйлену тойға да бар, мінекей, мерейтойға, любойына кете береді. Мінекей, асқа, шаблондар өте көп. Менің Инстаграмыма міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Сол Инстаграмда акция жариялап тұрамын. 6000 теңге емес, 5000 теңгеге, 4500 теңгеге, солай арзан бағада алуға болады, мүмкіндік болады сондай. Ссылкасын осы видеоның астына тастап кетемін. Тілашарға мынау, иә, видеосын тастап кетемін, ссылканы тастап кетемін. Міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Стористе хабарлап айтып отырамын, акция жариялап. Мынаның бәрі асыққан жасалғандар. Өте әдемі, темный түстер де бар, светлый түстер де бар, на любой вкус. Еще обзордан видеоларды алып, рекламаға қоя берсеңіздер болады. Мына жерде уже гүлді гүлді нелер, қазір көрсететін боламын. Ашылып, мінекей, өте әдемі, ерекше осындай. Мына жақта уже гүлмен шаблондар бар жатыр. Мінекей, осындай неше түрлі әдемі, ерекше, өте көп. 200 шаблон өте көп ішінде. Бір екі заказдан кейін ақ ақшаңызды шығарып аласыздар и потом уже бірыңғай шығасыздар. Осындай алу үшін директке жазыңыздар.